Баланы ішкі жан дүниесін таза қылуға тырысыңдар дейді. Ол ішкі жан дүниесін қалай таза қыламыз біз дегенде, баламызбен айтамыз: балам, егер бірдеңкені бүлдіріп қойсаң, мейлі екі алып қой, Алланың атымен ант етемін, мен сені жек көрмеймін ол үшін. Сондықтан сен оны келіп маған айт. Балам, әке, мен мынаны құлатып алдым. Әке, мен екі алып қойдым. А біз ол кезде екі алып қойдың ба? Онда қазір біз ертең сен 5 алатындай қыламыз. Сөйтіп сол жерде дайындап, баланы әрбір сүрінген нәрсесі тарс еткізіп ұра беруге болмайды. Адам шықпай қалады одан. Көрдіңіз ба? Бірақ Алла тағаланың несін қараңыз, заңдылығы қандай? Сол жерде оған, балам, ертең 5 алатындай қазір дайындаламыз деп осыны таңдайсыз ба? Әлде өй ақымақ деп басынан ұрып соны таңдайсың ба? Екеуін де бөгемейді. Осы жерде адам адасады. Ұрып атқан қыздар бөгемейді. Неге? Өмірді реальный қылғанда таңдау сенен шығып отыр. Қайсысын таңдайсыз? Баланы ұрып ақылды қыла алмайсыз ешқашан. Болды, сен оны сүмірейтіп жатсың, сүмелек қылып жатсың да. Болды. Алла тағала оны жаңағындай қылып саған береді екен. Біреулер оны сүйе алмай жүр, о баланы. Сүйе алмай жүр. Жоқ, оларда о бала. Олар төсегінің төріне отырғызып, жаңағы дәретін сындырып қойса да оларға ол соған жылап қуанатын еді олар. А біз кейде мына жерде бір жерге сүйіп қойса, сол үшін ұрғылап атады аналар. Бір керемет тазалықты үйренгендей. Болмайды ол. Оның барлығы қайтып сені ана қылды ғой. Ана қайтып ұрады оны. Жаңа бұтына сүйіп қойған үшін қайтып ұрады оны. Ол өзі ана деген атаудың өзін жаңа Міржақып Дулатов айтады. Өзі негізі кезінде дәстүрлі ортада дейді. Балаға лайықты тәрбие бере алған әйелдерге ғана ана деп айтылатын дейді. Дұрыс тәрбие бере алмайтындарға шеше деп қана айтыла салатын дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан ана, шеше деген сөз балама сөздер болғанмен тәлім тәрбиесінде екеуі екі бөлек нәрсе да. Сондықтан жаңағы жан тазалығы, сен жасырма менен ешқашан. Бүлдіріп қойдың ба, бірдеңкені құлатып алдың ба, ренжітіп қойдың ба, екі алып қойдың ба, сен менен жасырма ешқашан. Неғұрлым менен жасырмайсың, соғұрлым мен сені жақсы көре беремін. Осы нәрсе болу керек. Есіңде болсын, ешқашан жек көрмеймін сені. Мен қайта жылап қуанамын. Шіркін-ай, Раббым, осындай шындықты айтатын баланы сыйлағаныңа маған. Мектептен келген кезде де баламен мысалы жаңағы кіріп келген бетте 5 алдың ба деп сұрайсың. Кіріп келген бетте 5 алдың ба деп сұрайсың. Одан басқа сөз жоқ па? Сонда бала 5 балаңнан қымбат па? Бұл сонда не нәрсе ол? Сондықтан үйге келгенде, о, менің ер азаматым келді ғой, келе ғой, қарның ашқан шығар деп анасы ана жерде не беріп, сосын әңгімені өзі айта бастайды, не алғанын, не алмағанын, сөз ғой. Сондай мәселелер, соның бәрі ата-ана жағынан тәрбиеде үлкен қателіктер бізде кетіп жатқан.